Қазақстан Республикасы зайырлы мемлекет. Зайырлылық дегеніміз діннің мемлекеттен дербестігі. Зайырлылықтың конституциялық негіздері Батыс Еуропа елдерінде 18-ші ғасырда қалыптаса бастаған. Қазақстан Республикасы өзін демократиялық, зайырлы, құқықтық және әлеуметтік мемлекет ретінде орнықтырады. Оның ең қымбат қазынасы адам және адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары. Әлемде зайырлы, теократиялық және атеистік принциптерді де ұстанатын мемлекеттер бар. Зайырлы мемлекеттерде дін мемлекеттен ажыратылған. Олардың көбі Батыс Еуропа елдері. Айта кетсек, Америка Құрама Штаттары, Франция, Англия, Дания, тағы басқа мемлекеттер. Теократиялық мемлекеттерге Сауд Аравиясы, Ватикан, Иран тағы да басқалары жатады. Теократия грек тілінен аударғанда теос құдай және кратос билік деген мағынаны білдіреді. Сонда саяси билік шіркеу басшысының дін басының қолында шоғырланатын басқарудың түрі. Атеистік мемлекетке өткен тарихымыздан мысал келтірсек, Кеңес одағы және оның құрамындағы мемлекеттер жатады. Атеистік мемлекетке социалистік қоғамда күн кешіп жатқан Солтүстік Кореяны жатқызуға болады. Атеизм деген сөздің мағынасы құдайдан ауытқу, дін атаулыны жоққа шығару. Дінге қатысты білімнің түрлері бар. Атеистік білім ол діндерді теріске шығаратын білім. Кеңес заманында жоғарғы оқу орындарында ғылыми атеизм негіздері деген арнайы пән жүргізілген. Одан сынақтан өтпегендерге жоғары білім туралы дипломы берілмейтін. Діни білім ол құдайға сену туралы қағидалардың жүйесіне негізделген білім. Оны ғылымда теология деп те атайды. Діни білімнің басты мақсаты – адамдарды діни сенімге насихаттау, дінді насихаттау. Бұл істі елімізде арнайы діни конфессиялар, қасындағы діни оқу мекемелері іске асыруда. Қазақ елінде зайырлылық мемлекет пен діни конфессиялар арасындағы әріптестік негізінде ата заңымызда айқындалған ереже арқылы жүргізілуде. Конституциялық талаптар негізінде 2011 жылғы 11 қазанда діни қызмет және діни бірлестіктер заңы қабылданды. Бұл заңда мемлекет пен діннің арасы нақтылы ажыратылып берілді. Аталған заңның мемлекет және дін деп аталатын 3-ші бабында мынандай тармақтар бар. 1. Мемлекет пен дін діни бірлестіктерден бөлінген. 2. Діни бірлестіктер мен Қазақстан Республикасының азаматтары, шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдар дінге көзқарасына қарамастан заң алдында тең. 3. Ешбір дін мемлекеттік немесе міндетті дін ретінде белгіленбейді. Зайырлылықтың осындай заңнамалық негіздеріне сүйеніп, жүргізіліп отырған еліміздегі діни келісім өз нәтижелерін беруде.